апат айтып келмейді. Қапелімде қатерге ұшырасақ, 109 нөмірін еске түсіреміз. Жедел құтқару қызметі тәулігіне 24 сағат, аптасына 7 күн көз ілмей тұрғындардың қауіпсіздігін күзетеді. Дәл біз қазір Сайран өзенінің үстіндеміз. Бұл жердегі мамандар әр қашан осында демалуға келген халықты бақылауда ұстайды. Бұл жердегі мамандар әскерге барған, арнайы дайындықтан өткен, дене жаттығуы өте мығым азаматтар. Сондықтан да бұл жердегі мамандар өздерінің жұмысына оқыпты және күндіз түні тәулік бойы дәл осы өзеннің айналасын өздерінің бақылауында ұстайды. Жұмыс өте ауыр, құрылымы да күрделі. Жедел құтқару қызметіне тұрғындарды инженерлік құтқарудың ұтқыр отряды тәулігіне 350-400 қоңырау қабылдайтын бірыңғай кезекті диспетчерлік қызметі, кинологиялық тобы, әуеде іздеу құтқару қызметі, дәрігерлік орталық, төтенше жағдайдың алдын алу және жою бөлімі және Сайран көлі сияқты бірқатар қауіпті нысандарды күзететін дағдарысты жағдайларды басқару орталығы жатады. Аға, енді осы Сайран көлінде қанша қызметкер жұмылдырылған? Осы Сайран көлінде енді жаңағы айтып отырған станцияда күнде 5 құтқарушыдан кезекшілікке түсіп отырады. Соның біреуісі құтқарушы медик болып саналады. Дәрігер, иә? Дәрігер, құтқарушы дәрігер. Қанша қайықтарыңыз бар? 3 қайық, 3 моторлы қайық. Біз олардың туысы емеспіз, тіпті танысы да емеспіз. Бірақ олар біз үшін өз бастарын қатерге тігеді. Себебі олардың міндеті сол катамаранда отырған балаларға суда шомылу ережесін түсіндіріп, екінші рет осылай істемейтінде қалдырып, айтып отыру керек, түсіндіріп, алдын алу керек, осындай қайғылы оқиға болмайтындай алдын алу мақсатында жұмыс істеу керек біз. Телефон шылдыра. Кейбіреулеріміз үшін әңгімелесетін уақыт. Ал енді біреулер үшін зор міндет жүктелген жауапты жұмыстың басы ғана. Әрқалай сұрақтармен жауап қойып, жаңағы светті өшу, су өшу, соларға біз жаңағы мәліметтер беріп отырамыз. Қосылатын уақытсы бар, өшкен уақытсы. Біз енді жұмыстың жаңағы барысы, біздің жұмысымыздың барысы тұтынушылардан, қоңырау шалған кісілерден заявка қабылды. Тапсырыс қабылданды. Ал қауіпсіздік қызметкерлері телефонның ар жағындағы ауыр міндетті атқаруға қаншалықты қауқарлы? Құтқарушылар біздің арғашында жаңағы жаттығулар, сонан кейін осы қалалық жаттығу, сонан кейін осы республикалық жаттығулардың да бәріне қатысып, сондай жерде деңгейлерін көтеріп, сонан кейін 3 жылда бір рет аттестация өтіп жатыр. Алматы қаласының құтқару қызметі шаһар әкімшілігінің қаулысымен 2001 жылдың 3 қазанында құрылған. Ұжымның табысты қызмет көрсетіп, елдің ықыласына бөленіп келе жатқанына 15 жыл. Мына біздің бүгін Алматы қаласы құтқару қызметінде 62 құтқарушы істейді. Соның ішінде жаңағы өзіміздің арнайы үйретілген иттеріміз бар, 6 ит. Солардың бәрі қосылып, соңғы медициналық өзіміздің жаңа нелеріміз бар, қызметкерлеріміз медицина жағына қызмет көрсететін. Соның үшін өзіміздің жаңағы тәулік бойынша істейтін дежурныйларымыз да бар. Құтқарушы жай ғана мамандық емес. Өйткені елді апаттан арашалау мамандықтан гөрі батырлыққа тән қасиет. Сол себепті де жедел құтқару ұжымы арнайы іріктеуден өткен ұландармен жасақталған. Ол үшін денсаулығына байланысты, спорттық деңгейін барлық жағдайларда ол тексерістен өтеді әрине. Содан кейін барып қана құтқарушы қызметіне орналасуға мүмкіндік алады. Мың рет естігенше бір рет көрген артық. Сіздерге құтқару қызметінің жұмысын іс тәжірибе арқылы көрсетуді жөн көрдік. Қадірменді телекөрермендер, мен дәл қазір өздерінің нағыз майталмандары кинологтармен тұрмын. Бұл кісілер өздерінің бельгиялық обшаркаларымен бірге дәл қазір өздерінің қалай жұмыс істейтінін көрсетеді. Қазіргі таңда мына ғимаратта жер сілкінді және ол жерде бір адам қалуы мүмкін деген күдік бар. Жорамалмен дәл осындай жағдайды біз қазір бастан өткермекпіз. Ал енді бұл иттер сол адамды қалай іздейді екен бірге тамашалаймыз. Ал ол болса кеттік, бізге дабыл түсті.
Бельгиялық овчаркалардың иіс сезу қабілеті жақсы дамыған. Олар үшін қалың түтіннің арасынан адамды табу ешқандай қиындық туғызбайды. Міне, біздің мына Бельгиялық үйретілген овчарка иттеріміз қазіргі таңда міне біздің белгілеген жерге келді, яғни көмекке мұқтаж адамды тапты. Ал енді бұл ғимараттан бұл кісіні қалай алып түсу керек екен, жалғасты көріңіздер. Жедел құтқару қызметінің ұраны. Сол себепті зардап шегуші құтқарылған соң бірден медициналық ошаққа жеткізіледі. Осы құтқару қызметінің мамандары әр қандай осындай төтенше жағдайға шыққан кезде, егер пациент көмекке мұқтаж болған жағдайда, ауыр халде болған жағдайда дәл осындай міне медициналық көлік әр қашан мүмкіндігі жететін жерге дейін барады. Міне білікті мамандар өздерінің бар білгенін дәл осы көліктің ішінде атқарады. Ал мына көлікке 11 адамды жатқызуға болады. Міне, мына тұрған орындардың барлығына дәл осындай көмекке мұқтаж адамдарды жатқызу мүмкіндігі бар. Сондай-ақ бұл жерде дәл мынадай құрылғылардың барлығы жеткілікті. Сонымен қатар бұл көлікте шағын көлемдегі оталарды да жасауға мүмкіндік бар екен. Айналасын жалмаған өрт, тұңғиықтай терең су, мұның бәрі құтқарушылардың үрейін ұшырама? Құтқарушы болғаннан кейін қорықпаймыз деген ол болмайды, қорқыныш сезімі болу керек. Сондықтан бұл жерде барлығына бірдей дайындайды. Суға да, тауға да, басқа да, өртте де, барлық қауіпті жағдайларда құтқарушы өз өмірін, былай айтқанда өз өмірін тіге отырып, қатерге тіге отырып, басқа тұрғындардың сол жаңағы зардап шегуші адамдарды сол қауіпті аймақтан алып шығуға барлығын тығыздарын салып жұмыс жасайды, жұмыс атқарады. Кез келген мамандықтың қиындығымен қатар қызықты жақтары болады. Тек құтқарушылардың жұмысы ғана күлкімен мүлдем байланыспайды. Күлкілі қызықты оқиғалар ол енді өте аз. Бізде көбінесе енді өздеріңіз білесіздер, құтқару жұмысында ондай көп кездесе бермейді. Күлкісіз күндер, ұйқысыз түндер. Бұл жұмыс, бұл міндет. Құтқару қызметкерлерінің айтуынша, қайғылы жағдайлар көбінесе тау үстінде болып тұрады. Тауымыз өте жақын орналасқандықтан, демалыс күндері тауға қыдырып барады. Ол енді тау деген ол әлгі қателікті кешірмейді деген бір сөз бар айтылған. Сондықтан тауға барасында жаңағы қажетті нәрсенің бәрін алу керек. Ал құтқарушыларға қажеттісі барлаушы иттер. Ит адамның досы ғана емес, сонымен қатар құтқарушысы да бола алады. Қазіргі таңда осы бір төрт аяқты достар кинология саласына үлкен пайдасын тигізуде. Қирандылардың астынан жер сілкінісі қирандылар болды, солардың астынан қар көшкінінің астында негізгі осы орысшалап айтқанда природный техногенный деп аталады ғой, солардың ішінен зардап шеккен, жоғалып кеткен адамдарды табу. Кинология мамандығы көп еңбекті, көп қажырлықты талап етеді. Жаңағыдай сирек кездесетін мамандықтардың бірі, ондай кең ауқымда таралмаған ғой. Қасында осындай мамандықта жүргенімде өзімді мақтан тұтамын.
ұнайды осы саламаған. Аптаның қай күні болмасын, мезгелдің қай сағаты болмасын, олар әр қашан ат үстінде, кез келген қоңырауға сақадай сай. Шақыртудың барлығына дайынбыз. Жігіттерді дайындау жұмыстары әр қашан жалғасып жатыр. Мәселе айлық демес, мен өз басым айтып кететін едім, құтқарушылар айлық жалақысын алады. Дегенмен де олар сол жұмыс өзіне ұнағандықтан осы жерде қиыншылығына да, қуанышына да бірге атқарып келе жатыр сол қызметті. Адам өмірін алып қалуға уже тырысу керек. Сол жағынан өзіме ұнайды. Өзім осы жұмысты атқарып отырмын. Олар үнемі көгілдір экраннан көрсетіле бермейді. Олар өздерінің ерлігі жайында жар салып айта бермейді. Бірақ олар бүгінгі күннің нағыз батырлары.